Қанағат рахым ойлап қой. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында 2000-нан астам адамға рахымшылық жасалмақшы. Қарағандылық әлеуметтік әлжуаз топқа кім қарайласады? 250 отбасы кезекке енбей қалған. Көненің көзі кәдеге жарады. Өскемендіктер қайта түлеген трамвайға мінеді. Ассалаумы ғалекум. Хабар арнасында бүгіннің басты жаңалықтарын қорытындылаймыз. Армысыз әлеумет, алдағы 30 минутта сіздермен бірге жігер сәрсен. Және Сағыныш әбікей. Бүгін мәжіліс кәсіпкерлік саласында жаңа реттеушілік саясатын енгізу туралы заң жобасын мақұлдады. Құжатқа сәйкес кәсіпкерлер 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап есеп беру құжаттарын тек электрондық форматта тапсыруы тиіс болатын. Әйтпесе оларға жауапкершілік қарастырылған. Алайда үкіметтің бұл нормасына мәжіліс депутаттары түзету енгізді. Ауыл аймақ әлі түгел интернетпен қамтылмаған, сондықтан бұл талапты орындау қиынға соғады. Сонда ақ төменгі палатада сот жүйесі мен судьяларға қатысты 3 бірдей заң жобасы мақұлданды. Индира Жылқайдарова рет-ретімен. Елімізде кәсіпкерлікпен айналысатындардың қатары 1 миллион 600 мыңнан асады. Бүгін мәжіліс депутаттары кәсіпкерлік қызмет саласында жаңа реттеушілік саясатты енгізу құжатына бірқатар түзетулер енгізді. Себебі үкіметтің нұсқасына сай кәсіпкерлер жаппай 2023 жылдың 1 қаңтарынан есепті электрондық форматта тапсыруы тиіс. Әкімшілік жүктемені азайту үшін ақпараттық жүйелерді пайдалана отырып, тек электрондық нысанда есептілік беру туралы талапты заңнамалық бекіту көзделеді. Мәжіліс депутаттары мұнымен келіспеді. Бизнес иелерін тығырыққа тіремей, есеп құжаттарын электрондық қана емес, қағаз жүзінде де тапсыруды қалдыру керек деген түзету енгізді. Елімізде кең жолақты интернетпен қамтылған ауылдар саны қанша? Депутаттардың цифрлық форматта ғана емес, бұрынғы қағаз жүзінде де есеп беруді қалдыру туралы ұстанымына қалай қарайсыз? Елімізде 6341 селода интернет жақсы жұмыс істесе, 768 ауылда нашар. 1178 елді мекенге интернет мүлде тартылмаған. 2025 жылға дейін қамтамасыз ету көзделген. Осы ретте мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин ауыл аймақ әлі толықтай интернетпен қамтылмаған болса, кәсіпкерлерді электрондық форматта ғана есеп беруге мәжбүрлеу ақылға сыйымсыз екендігін атап өтті. Вы заранее ставите предпринимателей. Сіздер еліміздегі кәсіпкерлерді тығырыққа тіреп қоймақсыздар. Интернет сапасы нашар, ғаламтор қол жетімсіз ауылдар бар. Цифрлы құжаттармен жұмыс істеуге машықтанбағандар қаншама. Егер кәсіпкерлерге мұндай талапты қоятын болсаңыздар, онда 2023 жылдың 1 қаңтарына дейін толықтай интернетпен қамту міндетін орындауларыңызға жет. Сол себепті депутаттар үкімет жағдай жасағанға дейін қағаз жүзінде есеп беруді де қалдырып отыр. Бұл дұрыс. Мы поддерживаем предложение депутатов. Құжатқа сай бизнеске қойылатын артық және тиімсіз талаптарды азайту үшін олар заңмен бекітілмек. One in, two out қағидаты енгізілсе, құқықтық реттеудің сол саласында қолданылатын екі талаптың күші жойылмақ. Депутаттар құжатты бірінші оқылымда мақұлдады, бірақ ескертулерін де жеткізді. Пандемия мен карантиндік шаралар кезіндегі тәжірибелер ескерілмеді. Бірақ дәл осы кезеңде еш заңмен қарастырылмаған мониторинг топтар өз жұмысын бастаған болатын. Прокуратура органдары бұл топтардың жұмыс тәсілін заң шеңберінен шығу деп мойындады. Бизнесті тексеру, не мониторинг жасау, не басқа да қадағалау түрлеріне тыйым салыну, немесе карантиндік шараларды заңмен заңдастыру керек. Депутаттар бүгін сондай-ақ сот жүйесі мен судьялардың мәртебесі туралы, дауларды сотқа дейін және соттан тыс реттеу институттарын дамыту жөніндегі 3 бірдей заң жобасын мақұлдады. Құжаттардың барлығы парламент депутаттарының бастамашылық етуімен әзірленген. Заңнамалық өзгерістер судьялардың кәсібилігін, сондай-ақ жауапкершілігі мен тәуелсіздігін арттыруды көздейді. Дауларды сотқа дейін және соттан тыс реттеу институттарын дамыту жөніндегі құжатқа сай татуластыру рәсімін қолдану кеңейтілмек. Бүгінде медиация институтының дамытуымен жүйелі негізде айналысатын бірде бір орган жоқ. Сондықтан заң жобасында тиісті уәкілетті органды айқындау және оған осы үшін қажетті құзыреттер беру ұсынылады. Депутаттың айтуынша құжатқа алимент төлеу мәселесін ошусыз реттеу нормасы да енгізілген. Индира Жылқайдарова, Серік Қоңырбаев, қорытынды жаңалықтар. Алматы қаласының 930 мыңнан астам тұрғыны коронавирусқа қарсы екпенің екі компонентін алған. Қала әкімдігі халықты вакциналау қарқыны үдетпекші. Ол үшін алып шаһарда 137 егу пункті жұмыс істеп тұр. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен кеңесте Алматы қаласы әкімінің орынбасары мәлімдеді.
Иржан Бабакумаровтың сөзінше, қаладағы ахуал тұрақты. Әсіресе мектептегі жағдай ерекше бақылауға алынған. Мұғалімдердің барлығы вакцина салдырған. Індет өршитін болса, ауруханаларда төсек орындар дайын. Қажетті құрал жабдық пен дәрдәрмек жеткілікті. Алматыда 40 мониторингтік топ жұмыс істейді. Жыл басынан бері тексерілген 44 мың нысанның 4 мыңнан астамы карантин талабын бұзған. Алматыға жұмыс сапармен барған премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов зиялы қауым өкілдерімен де кездесті. Ұлттық рухани жаңғыру жобасын талқылау үшін жиынға шығармашылық және академиялық саланың саңлақтары, қоғамдық кеңестің мүшелері, Қазақстан халқы және жастар ассамблеясының өкілдері, ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева, мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова, Алматы қаласы әкімінің орынбасары мен білім және ғылым бірінші вице-министрі қатысты. Олар мемлекет басшысы жүктеген міндетке сәйкес ұлттық құндылық пен дәстүрді заманауи қоғамды рухани жетілдіруге серпін беретін ілкімді істерді сөз етті. Бұдан бөлік медиа өнімдерді дамыту, мемлекеттік тілде білім беруді күшейту, азаматтардың өмір сүру сапасын арттыру бойынша нақты ұсыныстар айтылды. Айта кетейік, осы жылдың 9 айында рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша 347 жоба жүзеге асыпты. Ұлы даланың 7 қыры мақаласы аясында 80-нен астам іс-шара ұйымдастырылған екен. Бүгін ұлттық кітапханада Қазақстан премьер-министрінің орынбасары Ералы Тоғжанов бастаған мәдениет министрі, ақпарат министрі және оқу министрлері бас қосқан және Алматы зиялылары бас қосқан рухани жаңғыруды ары қарай дамыту жайлы үлкен әңгіме болды. Осы саладағы кемшіліктер туралы айтыңыз деген талап болды. Сондықтан біз жетістіктерден көрі кемшіліктерді біраз түйіп-түйіріп өттік. Осы Алматыда британдық жетекші жоғарғы оқу орнының филиалы ашылды. Салтанатты шараға премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов пен Ұлыбританияның еліміздегі елшісі Кэти Лич қатысты. Мұнда 700 талапкерден өтініш түскен, іріктеуден оның 150-і өтіп студент атанды. Дәріс таза ағылшын тілінде өтеді. Оқу ордасында есеп және қаржы, бизнес пен маркетинг, экономика, халықаралық қатынас мамандықтары оқытылады. Биыл еліміз бойынша 811 ауылдық округте ауыл әкімдерінің сайлауы өткені белгілі. Сайланғандардың 86% саяси партиялардан ұсынылғандар. Ал 14% өзін өзі ұсынғандар. Бүгін Алматыда ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері, сарапшылар мен саясаттанушылар осы саяси науқанды талқылады. Жиынға президенттің көмекшісі, ұлттық кеңес хатшысы Ерлан Қарин қатысты. Сараптама жүргізген әлеуметтік саяси зерттеулер орталығы мынадай маңызды мәселелерді назар аудару керек деп санайды. Бірінші кезекте ауылдық округтегі әлеуметтік жағдай, сол аумақтың ерекшелігі мен тұрғындардың саяси реформаға қызығушылығы есепке алынуы тиіс. Сайлау тетігін жетілдіруге қатысты да ой-пікірлер айтылды. Кеңестің алдағы 6-шы отырысында ауыл әкімдері сайлауының жалпы қорытындысы шығарылады. Халықтың саяси қызығушылығын оятқан нәрсе бұл өзін-өзі ұсынуға, жаңа өзін-өзі ұсынған үміткерлердің де ауыл әкімдігіне өтіп кеткені. Одан бөлек қазіргі билеуші партия Нұр Отан партиясынан басқа партиялар, Адал партиясынан, ауыл партиясының үміткерлері де ауыл әкімдігіне сайлауға түсіп және жеңіп шыққанын да көріп отырмыз. Яғни бұл белгілі дәрежеде саяси плюрализмнің бір көрінісі. Хабарым жалғастырамыз. Глазгода өтіп жатқан климаттық өзгерістер бойынша халықаралық конференцияның тарихында Орталық Азия елдері тұңғыш рет бір шаңырақ астында бірігіп мәлімдеме жасады. Олар әлем қауымдастығын Орталық Азиядағы экологиялық жағдайға ықпал етіп, тығыз әріптестік орнатуға шақырды. Біріккен Корольдіктегі тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Тарихи шарада алғашқы болып сөз сөйлеген Қазақстанның экологиялық ұйымдар қауымдастығы президиумының төрағасы Әлия Назарбаева жасыл көпір әріптестік бағдарламасының маңыздылығына тоқталды. Бағдарламаға халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығы жетекшілік етеді. Батыл қадамдар жасайтын уақыт келіп жетті. Біз болашақ ұрпақтар алдында жауаптымыз және бұрын-соңды болмаған үлкен өзгерістерге ұйытқы болуымыз керек. Бүгін біз мемлекеттік шекараларымыз бен жеке мүдделерімізден тысқары шығуымыз қажет. Бұл біздің ортақ мәселеміз және оны қорымызды, білімімізді және күшімізді біріктіру арқылы ғана шеше аламыз.
Шараның басты тақырыбы климатты сақтау үшін күрестегі аймақтық бірлік. Орталық Азия мемлекеттері экология және климаттық өзгерістер мәселелері бойынша бірігуге мүдделі. Мақсатқа жету үшін аймақты жасыл инвестициялық жобалар тұрғысынан тартымды етіп көрсету керек. Әлеуеті зор жаңа технологиялар тарта білген жөн. Аймақтық диалогты күшейтіп, ғылыми негізделген шешімдер қабылдау үшін ақпарат пен білім алмасып отыруы қажет. Это первый раз за конференцияның 26 жылдық тарихында аймақтар бірінші рет бірігіп ортақ мәлімдеме жасап отыр. Бұл алғашқы қадам екенін ескеруіміз керек. Егер бірлесіп әрекет етуді жалғастыратын болсақ, келесі конференцияларда бұдан да көлемді әрі амбицияға толы ойлар айтатын боламыз. Шара нәтижесінде Тәжікстан Республикасы жасыл көпір әріптестік бағдарламасының хартиясына қосылды. Хартияға Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрі және Тәжікстан Республикасының үкіметі жанындағы қоршаған ортаны қорғау комитетінің төрағасы қол қойды. Енді Тәжікстан Швеция, Финляндия, Испания, Беларусь сияқты елдердің қатарында болып, Қазақстанның экологиялық бастамаларын бірге жүзеге асырады. Ғалымжан Қарманұлы, Шотландия, Глазго, арнайы қорытынды жаңалықтар үшін. Елдегі эпидахуалға келсек, өткен тәулікте 1312 адамнан коронавирус анықталды. Сөйтіп инфекция жұқтырғандардың жалпы саны 943105 адамға жетті. Оның 892147-сі індеттен айыққандар. Жалпына ковидке қарсы вакцинаның бірінші компонентін 8 338 340 адам салдырған екен. Ал қос компонентті алғандар 7 559 996 адамға жетіп отыр. Қазір елімізде карантин шаралары сәл-пәлі жеңілдеді әрине. Нақты айтатын болсақ, мінекей Шымкент қаласы, Жамбыл облысы, Түркістан, Қызылорда, Алматы облыстары, Ақтөбе, Маңғыстау, Атырау, Батыс Қазақстан облыстары жасыл аймақта тұр, ал сары аймақта Қарағанды облысы, Шығыс Қазақстан облысы және Нұр-Сұлтан қаласы. Ал қызыл аймақта қалғандар Қостанай, Ақмола облыстары, Павлодар және Солтүстік Қазақстан облыстары. Осы коронавирусты жұқтырғандарды, науқастарды емдеп жүрген дәрігерлердің халі мүшкіл. Ералы Тоғжановқа депутаттық сауал жолдаған Зарина Қамасова ахалаттылардың ахуалын осылай жеткізді. Халық қалаулысының айтуынша, медициналық қызметкерлерге төленетін үстемақы көлемі 42-те қысқарған, ал 1-ші қазаннан бастап оны тоқтату туралы шешім шықты. Оның орнына Денсаулық сақтау министрлігі дәрігерлердің жалақысына сәл-пәл ақша қосып береміз деп әлеуметтік желілерде жар салды. Шын мәнінде ешқандай төлем жасалмаған. Абзал жандар әлі күнге дейін 42 айындағы үстемақысын ала алмай жүр. Қазір инфекцияның жаңа штамдары пайда болып, науқастардың саны көбейді. Мұның барлығы медицина қызметкерлерінің жұмысын едәуір қиындатты. Сондықтан олар еңбегіне сай қаражат алуы тиіс, дейді депутат. На дворе ноябрь месяц. Қазір қараша айы, адамдарға еңбек ақысын төлеу керек. Қай бұйрыққа бойұсыну керек? Істің созылғанына кім кінәлі? Неге соңына дейін созды бұны? Осы аталған мәселелер дәрігерлердің әлеуметтік жағдайына әсер ететіні сөзсіз. Қазір осыған байланысты кей ақхалаттылар жұмыстан кетіп те жатыр. Ал Атырау облысына 300-ден астам дәрігер керек. Әсіресе кардиолог, акушер, гинеколог, педиатр, уролог, пульмонолог, инфекционист жетіспейді. Қазір дәрігерлерге салмақ түсіп отыр. Мысалы, кейбір емханада 24 дәрігердің жұмысын 17 маман атқарып жүр. Бұл ауданда 40 мыңнан астам тұрғын бар екенін ескерсек, ол жеткіліксіз. Кейбір дәрігер бірнеше жерде жұмыс істеуге мәжбүр. Осыдан барып, медицина сапасының ақсайтыны да түсінікті. Енді жергілікті билік 71 студентке арнайы грант тағайындап отыр. Алайда олар оқу бітіріп келгенше жағдай қазғалпында қалатын түрі бар. Өзіміздің кардиологиялық пациенттерге тиісті көңіл бөлінбей қалып жатқан жағдайлар бар. Потому что олар после операции реабилитация уақыттары кейде өткізілмей қалады. Бізде, допустим, кардиолог только до обеда 4 сағат қарайды. 4 сағатта нагрузка өте көп. 17 адам плюс 10 адам, где-то 30 шақты адам қараймыз. Плюс осы уақытта УЗИ оқып үлгереміз, ЭКГ расшифровка жат. Бәрін бір адам жасайды. Мен декретке кеткен уақытта, мен отпускіге кеткен уақытта орнымда ешқандай адам қалмайды. Қарағандыда 249 адам үй кезегінен шығып қалған. Оның өзін құжат рәсімдеуге барғанда бірақ біліпті. Осылайша мамандардың шала жұмысынан есімдері ЕГОФ электрондық үкімет жүйесіне тіркелмеген жүздеген жанұя баспана алу мүмкіндігінен айырылып отыр. Ал қала басшылығы қазір жүйедегі деректер түгенделіп жатқанын айтып ақталды. Аяқталған кезде онлайн кезек қалпына келмек. Алайда оның мерзімі қашан екені нақты белгісіз. Мемлекеттік бағдарлама бойынша баспана алу үшін құжаттар жылына бір-ақ рет қабылданатынын ескерсек, тұрғындарға қоныс тойды тағы бір жылға шегеруге тура келіп тұр. Акиматта
Қарағанды қаласы бойынша очередьте тұрмын кезекте. Бірақ екі офта мен жоқпын. Басшылардан ешқандай тегін үйді сұрап отырған жоқпын. Өзім төлей алатында үйді соны ғана сұрап отырмын. Басы мүмкіндігім бар оған. Және де бастапқы жарна менде көмектесетін адамдар бар. Сондықтан тек қана басты мәселе айтқанымдай. Екофқа мен тіркеп қойса. Данные некоторые граждан не попали. Бұл адамдардың барлығы үй кезегінде бар. Тұрғын үй қатынастары бөлімі қажет болған жағдайда анықтама бере алады. Өкінішке қарай 2020 жылы бірыңғай жүйе пайда болған кезде кейбір азаматтар техникалық ақауға байланысты тізімге енбей қалған. Қазір біз соларды жинақтап жоба ұйымдастырушыларына жібердік. Жүйені инвентарлау аяқталған соң электрондық үкіметке енгіземіз. Ең бастысы әр азамат өтініш берген кезде үй кезегіне нешінші болып тіркелді, сол орнында қалады. Елімізде дизель отынымен бірге әлеуметтік жанармай АИ-92-нің де бағасы өсті. Бензиннің бұл түрі солтүстік Қазақстан облысында 11 теңгеге қымбаттаған. Салыстырмалы түрде Шымкент пен еліміздің батыс өңірлерінде АИ-92 арзанырақ. Ең қымбат бензин Шығыс Қазақстан облысында. Қостанайлық жүргізушілер болса, қараша айынан бастап әр литрі үшін 3 теңгеге артық төлей бастады. Ал Қазақстан-Қытай шекарасындағы жүк тасымалдау түйткілінің әлі шешілетін түрі жоқ. Осы күндері Қорғас кеден бекетінде Қытайға өту үшін 10 мыңнан астам автокөлік кезекте тұр. Жалпы көршілермен алыс-берістің кідіргеніне біраз болды. Мұны қытайлық тарап санитарлық талаптардың сақталмауымен түсіндіреді. Қазақстандық кәсіпкерлер шекарадағы шектеулерде қып-қызыл шығынға батып отыр. Тасымалдау ұзақтығын айтпағанда шекарадағы транзиттік қызметтер еселеп өскен. Мысалы, Қорғаста бұрын бір жүк көлігін тасымалдау 5000 ақш доллары болса, қазір оның құны 28 000 долларға дейін өскен. Ал Ақ жол партиясының депутаттары осы жағдайға тап болған бизнеске несие төлеу мерзімін ұзартуды сұрап отыр. Тасымалдың ұзақтығынан өнімді өндіру немесе жеткізу келесім шарттары бұзылып, соның кесірінен көп кәсіпорындар қып-қызыл шығынға батып отыр. Одан бөлек бизнеске банктер несие төлеу мерзімін кешіктірген үшін айыппұл салады. Кейбір компаниялардың шығыны осылайша 1 миллиард теңгеге дейін жеткен. Сондықтан бұл жағдайда форс-мажор деп танып, бизнеске несие төлеу мерзімін ұзартудан бастап, тез арада өзге де көмек көрсету қажет деп санаймыз. Елде электр энергиясын тарататын делдал компаниялардың саны қысқарып, жарық орталықтандырған сауда саттық арқылы сатылатын болады. Ал бұл халықтың қалтасына қалай әсер етеді? Бүгін бұл сұраққа бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы жауап берді. Оның айтуынша, 1 мегаватттан астам энергия тұтынатын кез келген тұтынушы делдалдарсыз биржадан жарықты сатып алуға мүмкіндігі болады. Қазір Қазақстанда тұтынушыға жарық жеткізіп беретін 150-ден астам мекеме бар. Шағын компаниялар әсіресе Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Қостанай облысында көп. Делдал көп болғандықтан бұл өңірде тарифте жоғары. Чтобы эта реформа заработала, в первую очередь необходимо внизу создать конкурентный рынок. Реформа жұмыс істеу үшін бәсекелестік орта құру қажет. Сонымен қатар біз энергия тасымалдаушыларды еркін ауыстыру жүйесін жасаймыз. Яғни компьютерді ашасыз, тарифті қарайсыз. Комментарийлерді оқып алып, қажет деп тапсаңыз, 2-3 сағат ішінде электр энергиясының басқа жеткізушісіне ауыса аласыз. Яғни тасымалдаушы компанияларды таңдау құқы беріледі. Осылайша бәрі халықтың сұранысына байланысты болады. Демек, кім қымбат энергия ұсынады, сол бәсекелесе алмайды. Елордада әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы тұрақты, әрі олардың негізсіз қымбаттауына жол берілмейді. Ол үшін қалалық әкімдік өндіріс орындарымен және ірі сауда жүйелерімен келісім шарт жасасты. Бағаны қымбататпай ұстап тұру үшін кәсіпкерлерге жеңілдетілген несие берілген. Толығырақ тілші материалында. Бұл елорда іргесіндегі көгін сақтау қоймаларының бірі. Ғимарат арнайы температура мен ылғалдылықты қамтамасыз ететін заманауи қондырғылармен жабдықталған. Яғни мұнда өнімді ұзақ мерзімге сақтауға болады. 4500 тонн это картофель. Қоймада 4,5 тонна картоп, 1 тонна қызылша мен сәбіз сақталады. Бұл әлеуметтік маңызы бар өнімдер. Жоғары сұранысқа ие. Келісім шарт негізінде көкөніс қол жетімді бағамен Нұрсұлтан қаласындағы ірі сауда желілеріне жеткізіледі. Демек, мамыр, маусым және шілде айларында бағаны тұрақты ұстауға мүмкіндік болады. Ал мына наубайханадан күніне 1000-нан астам дүкенге әлеуметтік нанның 15000 бөлкесі жөнелтіледі. Бекітілген бағасы 85 теңге. Акиматом совместно социально-предпринимательской корпорацией Астана.
Қала әкімдігі мен Астана әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бірлесіп бағаны бақылауда ұстау үшін бірқатар шара қабылдап жатыр. Біз әлеуметтік жауапкершілікті сезінетін бизнеске жеңілдетілген несие ұсынып отырмыз. Кәсіпкерлер бұл қаржыға тұқым немесе жанар жағармай сатып алып, сұраныс жоғары кезеңде бағаны бірқалыпты ұстап, қымбаттамауын қамтамасыз етеді. Қазір бағаны тұрақтандыру кезеңі қараша шілде аралығын қамтып отыр. Алдағы уақытта оның мерзімі мен сатылымға шығарылатын өнім көлемін арттыру көзделген. Сонымен қатар Елордада жыл сайын ауыл шаруашылық жәрменкесі өткізіліп келеді. Биылда 14 аймақтың тауар өндірушілері қала тұрғындарына өз өнімдерін қол жетімді бағамен ұсынды. Меруерт Жақан, қорытынды жаңалықтар. Семейде осыдан 27 жыл бұрын тәжік ауған шекарасында қаза тапқан Раджан Батырханов марапатталды. Тымыда шекарасын нығайтқан үшін медалі марқұмның анасына табыс етілді. Раджанның 1994 жылы борышын өтеу барысындағы жанқиярлық ерлігі елесінде. Жас сарбаз қиян кескі ұрыста қарулы топты тоқтатып, әскердің тылдан шабуылдауына мүмкіндік жасаған. Әрі жаралы офицерді құтқарған. Соның нәтижесінде қарулы қақтығыста шекарашылар жеңіске жетті. Қизат Батырханова ұлының жастайынан шекарашы болуды армандап, сол мақсатта көп ізденгенін әңгімелеп берді. Батырдың есімі Катонқарағайдағы көшеге берілген, сондай-ақ оның атымен Күршім шекара отрядына қарасты бөлімше аталады. Келешектегі баладарға кішкене үлгі болып, жастар Раджандай болайық деп өздерінше Раджанға ұқсас қыздары келеді. Келешек балаларға жаманаты қалған жоқ, жолдастарын жауғылына тастап кеткеді, өз жанын қисада. Биыл ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Осыған орай өткен тарихты шолып, егемендік жылнамасына көз жүгіртпекпіз. Ендеше 1991 жылға шегініш жасап көрейік. 1991 жылы әлемнің іргелі елдері азаттыққа қол жеткізіп жаңа мемлекеттер құрды. Азаттық соғыстар аяқталды. Америкалық әскерлер құмдағы дауыл операциясын жүргізіп, Кувейтті Ирактан қорғады. Оңтүстік Африкада нәсілдік топтарға жіктейтін халықты тіркеу туралы заң күшін жойды. Хорватия, Словения, Босния мен Герцеговина және Македония Югославиядан бөлініп, өз алдына отау құрды. Антарктидада пайдалы қазбаларды өндіруге тыйым салу туралы халықаралық келісім жасалды. Осы жылы Варшава пактісі ұйымы ресми таратылып, кеңес әскерлері Венгрия, Чехословакия және Кубадан шығарылды. Дәл осы тұста КСРО-да терең саяси және экономикалық дағдарыс белең алған еді. Ең алдымен азық-түлік жетіспей, баға шарықтады. Орталық биліктің реформалары еш нәтиже берген жоқ. Кеңес одағын сақтау туралы бүкіл одақтық референдумда 6 республика оған байкот жариялады. Сөйтіп жағдай ушықты. Бұрынғы режимнің жақтастары төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комитет құрып, мемлекеттік төңкеріс жасауға ұмтылды. Алайда путч сәтсіз аяқталды. Ал тамыз бүлігі одақ құрамындағы республикалардың тәуелсіздігін жариялануына жол ашып берді. Төрт айдан кейін Ресей, Беларусь және Украина басшылары КСРО-ның жұмысын тоқтату және тәуелсіз мемлекеттер достастығын құру туралы Беловеж келісіміне қол қойды. Ал қазақ жұрты араға 60 жыл салып, одақ кезінде тыйым салынған Наурыз мерекесімен қайта қауышты. 29 тамызда Семей полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойылды. 1 желтоқсанда сайлау туралы заң қабылданып, республикада алғашқы президент сайлау өтті. Онда бұрын Қазақстан Компартиясының бірінші хатшысы қызметін атқарған Нұрсұлтан Назарбаев айқын жеңіске жетті. 16 желтоқсанда тұңғыш президент Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңға қол қойды. 21 желтоқсанда Алматы декларациясы аясында Қазақстан мен тағы бірнеше республика ТМД-ға қосылды. Осы жылы қазақ ұшқышы Тоқтар Әубәкіров алғаш рет ғарышқа сапар шекті. Ол жер төңірегіндегі орбитада 7 тәулік 22 сағат 12 минут 40 секундын өткізді. Өзгеде жаңалықтар. Елімізде түрмеге қамалған 2236 адам рақымшылыққа алынды. Енді 1000 азамат абақтыдан босатылса, қалған 1000-нан астамының жазасын өтеу мерзімі қысқартылады. Мұндай шешім ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай қабылданды. Тиісті заң жобасын ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев мәжіліс отырысында таныстырды. Оның айтуынша, рақымшылық ардагерлерге, кәмелетке толмағандарға, жасы үлкендерге, бірінші және екінші топтағы мүгедектерге, қоғамға қауіп төндірмейтін адамдарға қатысты. Қазір елде барлығы 64 түрме және 16 тергеу изоляторы бар. Онда 34 мың азамат қамауда отыр. Олардың 93% ауыр және аса ауыр қылмыс жасаған. Ал бостандыққа тек ауырлығы орташа заң бұзушылық жасағандар шығады.
Жұмыс берушілер жұмысқа қабылдау кезінде үміткерлердің соттылығы жоқ туралы анықтаманы талап ететіндігін барлығымыз білеміз. Осыған байланысты соттылығының болуы босатылған адамдарға жұмысқа орналасқан кезінде кедергі болмай ма? Бұл мәселе іс жүзінде қалай шешілмек? Сұрағыңызға рахмет. Сотталған азаматтарға жұмыс берілу керек. Заңға сәйкес жергілікті органдар әр облыста арнайы квота береді. Сотталған адамдар шуының алдында учаскелік инспектор және пробация контрольдағы біздің қызметкерлер жергілікті органға хаттама береді. Сол хаттама бойынша осы босатылған адамдар жұмысқа орналасты. Өскемендегі трамвайлардың түгелі ескі, қазір ілініп салынып әрең жүр. Жаңасы өте қымбат, сондықтан былтырдан бері қолданыстағы вагондарды біртіндеп жөндеу басталды. Орындықтан тұтқасына дейін ауыстырылады. Трамвай паркі 20 жылдан бері мүлдем жаңартылмаған екен. Рельстер 80% тозған, 3 жыл бұрын қала басшылығы жекеменшік кәсіпорынның бұрынғы иесімен соттасып, паркті мемлекеттің меншігіне алған. Соған сәйкес мемлекеттік дотация есебінен тасымалдау шаралар 10 шақырымнан астам рельспен байланыс желілері және электр жүйесінің тетіктерін жаңартуды көздеп отыр. Осылайша биыл 3 трамвай жөнделеді. Қазір жаңа трамвай 220 миллион тенге тұрады. Бұл әрине аз қаржы емес. Сондықтан біз әртүрлі нұсқаларды қарастырып көрдік. Вагондардың шанақтарын сатады. Мәселен, Ресейде өндірілген шанақ 63 миллион тенге. Ал өзімізде жүрген трамвай вагондарын толық жөндеу шамамен 5 миллион тенге болады. Біз үшін осы нұсқа ең тиімдісі. Бүгінің бас жаңалықтар міне осылай қорытындыладық. Эфирімізді Хабар Ньюс YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Хабардан алыстамаңыз, жаңалықтан қалыс қылмаңыз. Хабар үзілместі.